Ассалаумағалейкум мұсылмандарым, мынандай масқараны көремін деп ешқашан да ойламап едім. Биылғы айт күні жұма күнімен бірге келді. Жұма намазының алдында атын айтпай ақ қояйын, енді бір имам Алматы қаласының жиналған халыққа айтты. Қазір шыққаннан кейін біздің адам есіктің алдында пакетпен күтіп тұрады, сол пакеттердің ақшаларын салыңдар деп. Былайша айтқанда ақша алмай кетеді. Сосын муэдзинді азан айтатын, жұма намазын оқытпай шығарып еді, бар сен есіктің алдында күтіп тұр деп. Сосын халық шыққан кезде мешіттен анау пакетін ұстап тұр, елдің бәріне бақырып тұр, ақша салыңдар, аямаңдар, ақша салыңдар деп. Бұл деген не масқара сонша? Ақшадан өдіңдір ме бейшаралар? Жәшікке салып жатқан ақшаны есептемегенде, бұл пакеттегі ақшаны қалталарына салып алмақшы өздері, имамдар. Имам мен наиб имам және муэдзин үшеуі бөліп алмақ. Қаншама ақша түсті, соның бәрін учетта жоқ. Үй алсаңдаршы, бейшаралар. Құдайдан қорықсаңдаршы. Бірақ сендер Құдайдан қорқыңдар деп, өздерің Құдайдан қорқуды ұмытып кетесіңдер. Ақшаны көрген кезде шайтанның аз-азуымен. Бейшаралар.